Мәртебелі мейман мен Сенат спикері Дариға Назарбаева да кездесіп, ынтымақтастықты нығайту жайын талқылады. Грузияның премьер-министрі Мамука Бахтадзе елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың екі ел арасындағы әріптестікті жандандыруға қосқан үлесін жоғары бағалайтынын айтты. Ал Дариға Назарбаева көлік транзит саласында өзара тиімді жұмыс істеп, мүмкіндікті пайдалануымыз қажет деді. Өйткені екі мемлекет арқылы бірнеше трансконтиненталдық дәліз өтеді. Ал Грузияның премьер-министрі екі елдің жоғары оқу орындарын тығыз жұмыс істеуге шақырды. Қос тарап туристік әлеуетті дамыту жолдарын талқылап, гуманитарлық әріптестікті де назардан тыс қалдырмады. Сондай-ақ, жоғары палата спикері Кипрдің сыртқы істер министрі Никос Христодулиспен кездесу өткізді. Онда да алыс-беріс, барыс-келіс мәселелері қаралды. Қазақстан мен Кипрдің көптеген өңірлік және халықаралық мәселелерге көзқарасы жақын. Сапар аясында қол қойылған үкіметаралық құжаттар екі елдің іскерлік ортасын жақындастыруға мүмкіндік беретініне сенім мол. Сауда-экономикалық мәселелерді талқылай келе, Дариға Назарбаева Кипр тарапын біздің елде жүзеге асырылып жатқан инфрақұрылымдық жобаларға қатысуға шақырды.